Саламатсыздар ма? Мен бүгінгі бағдарламамда білімділік сайыстарының оқушы белсенділігін арттырудағы рөлі жайында айтпақпын. Оның мақсаты оқушылардың білімін жетілдіру, зияткерлік ойлау дағдыларын, шығармашылық, креативті ойлау, шешімдік қабілеттерін дамыту, функционалдық сауаттылықтарын арттыру болып табылады. Міндеттері: балалар мен жасөспірімдердің азаматтық белсенділігі мен саналылығын арттыру, шығармашылық және әлеуметтік даму үшін қолайлы жағдай жасау, көшбасшылық және ұйымдастырушылық қабілеттерін дамыту. Енді ол менің жұмыстарымның мазмұны тіл мен тарих тағдырлас топтық жарыс, күз ғажайыптары, сайыстар, кітап оқу тренингте олжас ұлан, топтық жарыс, кім жылдам, білгірлер сайысы, тарих тағылымдары, ұландар квесті, интернет әлеміне саяхат, бабалар күні болып табылады. Бұл жұмыстар бір айда бір рет орындалады. Соның ішінде менің бір топтық сайысында айтып өтейін. Тіл мен тарих тағдырлас топтық сайысы, оның мақсаты оқушылардың білімділігін кеңейту және тереңдету, логикалық ойлау, шешімдік қабілеттерін дамыту. Бұл сайысқа 8-9 сыныптар қатысады. Бірінші кезеңде топ өздерін таныстырады, екінші кезеңде бәйге кезеңі, оның шарты Қазақстанның тұңғыш астанасы қай қала екенін айтады, Қазақстан тәуелсіздік қай жылы алғанын айтады, Абай жолы эпопеясының кім жазғанын айтады, қазақ тілінде неше септік бар және лексика сөзі нені білдіреді деген сұрақтарға жауап береді. Екінші кезеңі сөз мәйегі, шарты: әр топта мақал-мәтелдің басы беріледі, олар жалғасын табады. Мысалға, тіл тас жарады, тас жармаса бас жарады. Төртінші кезеңінде тарихи тұлғалар, шарты: экранда тарихи тұлғалардың суреттері беріледі, сол суреттер бойынша сол тұлғаларға қысқаша мәлімет береді. Бесінші кезең тіл білімнің бұлағы, жасырын сөздерді табады, әрбір топқа жұмбақ беріледі. Мысалы, Қ әрпінен басталып, Қ әрпінен аяқталатын термин деген сияқты, қазақ тілінде неше алфавит бар деген сияқты сұрақтар беріледі. Қорытындысында әділқазылар ұпай санын жинап, жеңімпазды жариялайды. Жеңімпаздарға марапаттар, алғыс хаттар беріледі. Тыңдағандарыңызға рахмет.